саламатсыздар ма? Мен Созақ ауданы Мұхтар Әуезов атындағы шағын жинақты жалпы орта мектебінің 7-ші сынып оқушысы Жылқыбай Бибінұр Аханқызы. Бағыты туған өлке табиғат. Бағыты бойынша мен өз өлкемді таныстырамын. Мақсатым табиғат байлығы, адамзат өмірінің баға жетпес асыл қазынасы, өмірлік қоры, болашақ ұрпаққа да осы қалпында таза күйіне жеткізер мұрасы екенін ұғындыру. Түркістан облысы Созақ ауданы Қызылкөл ауылы. Мен өз ауылымның тыныс-тіршілігімен таныстыра кетейін. Қызылкөл суы тұзды, көктемде батысынан ағып өтетін Үшбас өзенінің деңгейі көтеріліп, бір саласы көлге құяды. Жазда өзен арнасы көл суынан бөлінеді. Көл алабы, шабындық, малға жайылмақ жерлері бар. Емдік шипасы көп, қара балшық мен таңғы таза ауасы көптеген ауруларға ем. Көлдің бетінде жүзген әсем аққулар мен түрлі құстарды көрсеңіз, жағалаудағы ыстық құмы жанға шипа, дертке ем. Батыстағы Құмтөбенің басында күн ауғанда қызыл арай қызыл көлдің жиегіне құлайтын, сары алтынға малынғандай жер. Беті ән мен жырға тұнар еді. Осындай бір кеште ем алып келген шәмшіге ем алушар қолқа салып, ем жұрт білетін дарынның бір танып, Қызылкөл жайлы ән жазып кет. Елге барғанда өзінен бірге болғаныңызды айта жүрейік. Кездесуден ескерткіш болсын дейді шәмшінің. Теріске осылай туған еді. Ол кездегі Қызылкөл қандай еді? Оңтүстік Торғай Алатауының асқарынан Алтайдың алабынан іздеп келгендер көлдерінің қара батпағын балаусызын артып көріп емделіп жататын небір ірі өнеркәсіп шаруашылық басшылары осында тоғысатын. Қызыл шағылдың нұрынан малынып, қызыл сеңгірдің әуенін тыңдайтын. Сол кездегі әуелі халықтарына ән Қаратау, Кеншектау, Шолаққорған, Қызылкөл босамайды қонақтардан деген екен. Аспаннан баға айданын ақыл қаза кетпеген күндер-ай десейші. Сонау бақашаян келіп кеткен зобалаң заманда адамдарды аштықтан сақтап қалған, балықтар мен құстармен асыраған көл ғой бұл. Аталарының соққан саясат пен кәмшекелеу бас сауғалар болса Шошақтөбе мен Қос сеңгірдің паналаған да осы көл азық болған екен. Қызыл көлдің маңына солтүстік алқабының қазіргі таңда қорыққа айналып, орман шаруашылығының өткен қорғалатын жыңғыл мен сәмбетал және балық мен түрлі құстар қаншама. Соның ішінде жануарлар, қоянды қорғауға алынды. Қызыл жыңғыл Қазақстанда өтетін 10 жыңғылдардың ішінде ең көп таралған. Қызылкөл маңда кездесетін өзен, көл жағалаудың құмды және саз далалардың және шөлдерде, сортаң жерлерде, орман тоғайларда өтетін. Бұл бұта немесе кішкене ағаш, биіктігі 3 немесе 5 мм, қарашыр қабықты және қызғылт жылдық өркендерімен, жасыл өркендегі жапырақтары ұсақ қалқан жапырақтармен ұқсас. Ұшыны тығыз гүлшоғыры, ұшақ, ұзындығы 3 немесе 5 см және ені 0,5 см. Гүлдері ұзақ, қос жынысты 5 мүшелі, қысқа гүл табаны орналасқан, ұзындық 1 мм-дей, онша байқалмайтын тостаған шалы, желектері аздап үлкенде. Гүлдеу мерзімі кезінде рюмка тәрізді гүлде түзіледі. Жеміс берген кезінде түспейді. Бұл осы түрінің өзіндік ерекшелігі болып табылады. Жаңа гүлшоғырының пайда болуының есебінен гүлдеу мерзімі мамырдан қазанға дейін ұзақ созылады. Қызылкөлім айдың кең шырайлы, суың шипа, барлық жанға ұнайды. Келе жатыр бұрынғы қалпына, зор қуаныш сыйласаң сен халқыңа. Шағалар ән салар сыңғырған, толқындарын жел басылмай тыншыған. Көл арнасы шіркін толып кетеді, жұртында осы еді ғой керегі. Теріс кедің бесілді тербелген, ел жұртыңа шипамен ем берген. Аққу мен қазіректей көбейіп, нұр шуағын алып келсін келген күн. Мен келесі саяхатым бүкіл түркі әлемнің Темелеу әулие баба түкті шашты әзиз ықылас ата. Қазіргі Қызылкөл Құмкет ауылының маңында Жылбұлақта жатыр. Баба түкті шашты әзиз есімнің түркі тілдес халықтарының арасында кеңінен тараудың негізгі қалаған Аппамыс батыр, Қобыланды батыр, Шора батыр жырлары болып саналды. Осынау асыл қазыналардың куәлік етуіне қарағанда, баба түкті шашты әзиз әулие бұл батырларының дүниеге келуінен бұрынғы аян берген батыр дүниеге келген, еліне қорғаған, желеп-жебеп жүрген баба түкті шашты әзиз әулие Орта Азия, Қазақстан жерінде ислам діні алғашқы уағыздаушы, ендіруші болып саналатын Ысқақ бабтың бабата замандасы үзеңгері серігі Ықсас баб қазақ даласында дін тарату жолында ең алдымен баба түкті шашты әзиз көмегіне, даналығына, әулиелігіне, теңдесі жоқ талантты жау жүрек батырларына, болашақта болжай алатын асыл қасиетіне барынша сүйенген. Әулиелердің қадірлеу барынша мұсылманның парызы.
Осыған орай Жылыбұлақта жаңа кесенелердің салтанатты ашылу рәсіміне елдің жақсылары мен жайсаңдары жиналды. Қазақстан Республикасы парламент сенатының депутаты Өмірбек Байгелді жаңа кесененің ашылуына салтанатына баба түкті шашты Әзиз әулие туралы қызықты дерек айтты. Елді ынтымақ пен бірлікке шақырды. Қазақ тарихында өзгешелеу созақ жері ұлтымыздың, халқымыздың қара шаңырағының бірі еді. Оңтүстік Қазақстан облысының бас идеологы Дархан Мыңбай Қаратау өңірі тағы бір тарихи тербелісті басынан кешіп отыр. Ұлтымыздың ұйытқысы оңтүстік өңірінде тағы бір жақсылық және жомарттық жасалады. Баба түкті шашты Әзиз бабамыздың кесенесі жаңғырып, жадымызда жаңғырып, перзенттік махаббат пен елдік, бауырмалдықтың куәсіне айналды. Бұл жер бір кезде ортасына кереметтей мөлдір бұлақ сылдырлап ағып жататын орман болған екен. Отаршылықтың әсерінен, азап тозудың салдарынан, ынтымақ, бірліктің жоқтығынан орман оталып, су тартылып, көл құрап, күмбез күйреген. Мұндай аянышты тағдыр кешкен кесенелер қаншама әулиелерді әспеттеп кесенелерді қайта қалпына келтірген иман жүзді жандар қай кезде табылған. Ұлы бабамыз әулиелердің әулиесіне саналатын баба түкті шашты Әзиз кесенелерінің тағдыры да осындай. Баба түкті шашты Әзиз бабамыз туралы барынша қазақтың құлағында жағымды жылы естілген. Жылыбұлақта баба ата Құмкен жайында Алпамыс батыр, Қобыланды батыр, Сора батыр жырларында жақсы білеміз деп мен өз сөзімді қорытындылай келе. Әрбір қазақ баласы айтарым, біз келешектің бастаушысымыз. Келешекті көркейту, жайқалту біздің қолымызда. Сондықтан жұдырықтай жұмылып, бәріміз өз туған жерімізді, табиғатын қорғайық, аялайық, адамзат қауымының толғандырып отырған мәселелерді бірге шешейік.